Қазіргі таңда Қазақстан тарихында актуалды тақырыптардың бірі әрине биылғы тойланған 500 Қазақ хандығының 550 жылдығы болады. Соған орай қазір көптеген тарихшылар өз үлестерін қосып жатыр, зерттеулер ұлғайып, жақсы зерттеулер жүріп жатыр. Сол лебінде бізде жаңағы археологияда тоқтап тұрмай, арғылай жаңағы осы Қазақ хандығының уақытында көптеген зерттеулер жүргізіп, бірнеше нәтижелер жүріп жатыр. Біріншіден бастапқы кезде қазіргі таңда айтып кететін бір себеп, бұл жаңағы сол кездегі археологиялық нысандар, археологиялық объектілер. Соған нақты келетін болсақ, осы кезеңге келетін болсақ, бір нақты мысал келтіргім келеді. 2009 жылы Есіл стационарлық археологиялық экспедиция Қорғалжын жазық даласында өз қазба жұмыстарын жүргізген болатын еді. Сол қазба жұмыстардың барысында Қорғалжын жаңағы су жүйесіндегі Жәнібек Шалқар өзенінің жағалауында үлкен кесене зерттелді. Кесенің аумағы, ол жаңағы кесене дегеніміз Жәнібек Шалқар өзенінің жағалауында ең биік жерде тұрған үлкен кесене. Бұл кесене кездейсоқ табылған. Ең алғашқы жаңағы күздің кезінде бұл жаңағы аңшылар тапқан. Аңшылар қалай тапқан? Аңшылар жаңағы өздерінің жаңағы аналар жүрген кезде жер бетінде жақсы көгілдір түсті шыныланған кірпіштерді байқайды. Сол кірпіштерді тауып бізге әкеледі. Біздің жаңағы Еуразиялық университетінің археология институтына келеді. Сонда біз зерттеп шұғыл отряд құрып, сонда зерттеуге кірісіп кеттік. Сонда біз зерттегеніміз қандай нысанаға айналды деген сұрақ туындайды. Сонда біз қазба жұмыстарын бастап кеттік. Бұл жаңағы ескерткіш кесене, мавзолей, бұрынғы жаңағы егін алқабының үстінде тұрған кесене болып шықты. Қазба жұмыстардың нәтижесі мынандай болды. Үлкен жаңағы қазба жұмыстарында порталды, куполды жаңағы мавзолей кесененің орнына іргетасы ашылды. Ол жаңағы мавзолей, порталды куполды мавзолейдің жаңағы пішімі 9-7 болып кіреді. Жаңағы порталға кіретін жолы, жаңағы мавзолейдің полы бәрі кірпіштен қаланған, сосын жаңағы қабырғалары 1-2 қабырғалар қалған кірпіштен. Соны зерттеген кезде біз басымызда ойлаған жоқпыз. Бұл осындай жаңағы үлкен мазалей болатын. Зерттеу нәтижесінде келесі біз тұжырымға келдік. Біріншіден біз гидроним мен топонимдерге кірістік. Гидроним дегеніміз не? Топоним дегеніміз ол жаңағы сол жерлердің сулардың атауы, жердің атауы. Сондықтан бізге көңілімізге келгені ол жаңағы осы ескерткіш үлкен Жәнібек Шалқар өзенінің жағалауында орналасуы. Ол бірінші. Екінші, сол жүйеге, және Қорғалжын су жүйесінде Керей өзені бар, Керей көлі бар. Көрдіңіздер ме? Біз осыған жаңағы нақты жаңағы гидронимдер мен топонимдер зерттеуге осыған біз көңіл аудардық. Сонда бұрынғы жаңағы біздің қазақ дәстүрі, қазақ халқының дәстүрі бойынша бұл жерде қандай хандар жаңағы мекен етеді, сол жерлер сол хандардың атауымен атап береді. Бәлкім осы өзендер біздің ең алғашқы сұлтандарымыз Жәнібекке, Жәнібектің жері, Жәнібектің өзені деп аталуы мүмкін. Немесе бәлкім осы жаңағы бірінші Керей біздің сұлтанымыз, Керей өзені, Керей көлі деп аталуы мүмкін. Соған біз көңіл бөлдік. Енді ары қарай зерттей бастадық. Сонда біз осы зерттеуімізді, археологиялық зерттеуіміз қазба жұмыстарын бітірген кезде, біз осы кесенеде жаңағы пішінін анықтап 9-7, ол осы пішінді, мавзолей кесененің пішімін, біз басқа жаңағы кешендермен салыстырдық. Бұл кешен жаңағы біздің Жошы хан, Ұлытауда тұрған Жошы хан мавзолеймен ұқсас келеді. Жошы хандікі 7-8, Есім ханның мавзолейі, Алаша ханның мавзолейі, осы пішіндерге сәйкес келеді. Ол бір. Екінші, кірпіштер. 15 кірпіш түрі бар. Ол жаңағы төрт бұрышты кірпіштер, үлкен жаңағы жалпақ кірпіштер, бәрі жаңағы шыныланған, көгілдір түсті шыныланған кірпіш. Оны жаңағы археология ғылымында атақты Ақсақ темір архитектура стилі дейді. Знаменитый бирюзовый стиль тимуридский эпохи дейді. Бұл жаңағы құрылыста үлкен жаңағы жаңалық болған 12-ші ғасырларда осындай жаңағы кірпіштермен боялған көгілдір түсті кірпіштермен Бұхара, Хива салынады, біздің Түркістан салынады. Көрдіңіз бе? Бұл сол Тимурид кезіндегі стиль болып саналады. Сол
жаңа кірпіштермен осы жерде жазық далада ең солтүстік шекарасы тарау, осы стильдің тарауы біздің қорғалжын аймақ болады. Көрдіңіздер ме? 15 кірпіш түрі бәрі шымырланған. Сонда тағы да сұрақ туындайды. Бұл үлкен жаңағы ескерткіш кімге тұрғызылған мүмкін? Біздің есебіміз бойынша, жаңағы археологиялық қазба жұмыстарымыздың жаңағы сызбаларымыз бойынша, бұл кесенені көтеру үшін 10 мыңға жуық кірпіш кетеді екен. Және де сол кездегі стандартымен салынған кірпіштер 15-те 15, 25-те 25, 5 қалыңдығы 5, сонда кірпіштерден салынған. Ол сол кездегі мемлекеттік стандарттық кірпіштер. Көрдіңіз бе? 10 мыңға жуық кірпіштер кетеді. Жай ғана қарапайым халыққа бұндай кеселен тұрғызуға мүмкін емес. Бәлкім тек қана ақсүйектерге, төрелерге салынуы мүмкін. Ал сіздер білесіздер, біздің Жәнібек пен Керей орда ежелінің ұрпақтарына жатады, төрелердің ұрпағына жатады. Ол бір, сондықтан біздің тұжырымыз осы жерде, қорғалжын маңында, Астананың маңында 100 шақырым жерде, қазақтың ең алғашқы сұлтандардың бірі Жәнібекке осы кесене тұрғызылды деп біз тұжырым айтамыз. Оған бірнеше аргумент келтіреміз. Бірінші аргумент, ол жаңағы айтқан, атап өткен гидронимдер мен топонимдер атауы, жаңағы көлдің атауы, жердің атауы. Сондықтан біз ойлаймыз осы жерде Жәнібек пен Керейдің жазғы ставкалар болуы мүмкін. Ол бірінші тұжырым, бірінші аргумент. Екінші аргументте біз мынандай мәселені келтіреміз. Мынау жаңағы пішімін 9-да 7, мәселен порталды купольный дейміз, порталы бар, купол бар. Сосын бұл жаңағы пішімі Жошы ханның мавзолейіне келеді, Есім ханның мавзолейіне келеді және Алаша ханның мавзолейіне келеді. Сонда үлкен ақсүйектердің мавзолей размерлері бойынша 15 кірпіштің түрі бар. Сосын жаңағы нақты дата беретін кірпіштер бар. Ол жаңағы арабша жазылған жаңағы кірпіштің несі, ол жаңағы нақты жаңа төте жазу дейді, нақты дата береді. Ол 15-ші ғасырға дейін бітеді. Ал 15-ші ғасырдан былай қарай ол жаңағы курсивпен жазылатын басайды. А ол нақты дата береді. Сонда бұл ескерткіштің датасы 14-ші ғасырдың ортасы, 15-ші ғасырдың аяғы. Осындай дата болады, нақты дата береді. Үшінші, саяси жағдай. Сол кезде қазіргі бізде біздің тарихи Қазақстан тарихында, тарихнамамызда көп осындай жаңа ой қалыптасып кеткен. Бүкіл қазақ ханы, хандардың барлығы Түркістанға жерленген деп. Бірақ сол кездегі саясиға оралайық. Бұл сол кездегі саяси жаңағы оңтүстік Қазақстан территориясында орда ежелінің ұрпақтары мен шайбанидтердің ұрпақтары таласқа түскен уақыт кезеді. Сондай талас кезде шайбанидтер ұрпақтары сол жерде биліктері сол аймақтарда кішкене басымдырақ еді. Ал олардың принциптері, шайбанидтердің принциптері орда ежелінің ұрпақтарын келтірмей, оларды құрту болатын. Билікке таласу болды ғой. Сондықтан біздің ойымызша, біздің жаңағы ең алғашқы сұлтандарымыз Жәнібек пен Керей ол жерде жерлеу ол күмән туғызады. Себебі Қасым ханға дейін ол жерлер бізге нақты түскен жоқ. Өйткені таласты біздің қазақтарда болды. Немесе сол шайбанидтердің ұрпақтарында сөйтіп ауыспалы кезеңге дейін Қасым ханның кезінде ғана ол тұрақтады. Сондықтан саяси жақтан сол жаңағы бірінші хандарымыз сол жерге жерлеу деген бізге күмән туғызады. Ол үшінші аргумент. Төртінші аргумент. Парсы тарихшысы 14-ші ғасыр Джувани былай деп жазады. Мынау Жошы хан қазақ Дешті Қыпшақ даласына келгенде былай деп айтады екен. Қыпшақ жеріндегіндей таза су, таза ауа, кеңістік, мен осыны кеңістік жайлау жерде әлемде жер жоқ деп айтқан. Жошы хан, ал орда ежен Жошы ханның ұлы, орда еженнен біздің жаңағы сұлтандар кетеді. Одан кейін Жошы ханнан кейін жаңағы алтын ұлы ұлыс қорынады, ал орда еженнің ұрпақтары біздің қазақ хандығын құрады. Сондықтан осы жер, осы аймақ біздің жаңағы жазғы ставкалар болуы мүмкін. Оған да жазба деректер бар. Бетінде жазылған 16-17 ғасырларда жазылған жазба деректер бар. Қытай елшісі жазады. Мен қорғалжын өзендерінің маңында қазақ сұлтанын 2 жыл болды тосып отырғанына дейді. Көрдіңіздер ме? Сонда бұл жер бір саяси шешетін жер. Өйткені елшісі келіп тұр осы жерде. Қазақ сұлтанын тосып жатыр. 2 жыл тосып жатыр дейді. Ол солтүстікке қарай малымен кетіп қапты дейді. Міне бұл жаңағы жазба деректер. Енді әрине бұл жерде жаңағы осы үлкен кесене
тек қана ақ сүйектер әулетіне ғана жатады. Жаңағы төрелердің, төрелерге жатады. Енді тағы бір зерттеулер қажет етеді.